Бақытты отбасы бағдарламасына өтінім қабылдау басталды. Биыл ел бойынша 5000 отбасыға баспана берілмек. Бұл үшін мемлекет қазынасынан 51 миллиард теңге бөлініп отыр. Осы аптадан бастап бағдарламаға қатысу үшін өтініш сайт арқылы онлайн қабылданып жатыр. Бақытты отбасы арқылы баспана алуға тұрғын үйге мұқтаж ретінде әкімдік есебінде тұрған азаматтар қатыса алады. Бұл көп балалы немесе мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған жанұя және толық емес отбасылар. Шарт бойынша ипотека 2% жылдық мөлшерлемемен 20 жылға дейін беріледі. Бастапқы жарна 10%. Өтінімдер 14 шілдеге дейін қабылданады. Кейін екі тізім тағайындалады. Негізгі тізім және де резервтік тізім. Негізгі тізім мысалы қазір олар 14 шілдеден кейін келіп мысалы өз еңбектерін тексереміз оны. Кейбіреулер еңбекті тексере растамай мысалы өтпей қалады негізгі тізімнен. Сосын 10 адам болса мысалы ол адам өтпей қалады. Сосын келесі резервтің тізімінен біз шақырамыз. Бақытты отбасы мен үй алу үшін отбасы банкінің ресми сайтында электронды өтініш беру керек. Бұдан кейін сізге банк қызметкері қоңырау шалады. Белгіленген күні қажетті құжатты жинап банк бөлімшесіне бару керек. Өткен жылы өтінім берген, алайда баспана алмаған азаматтар биыл өтінімді қайта беруі қажет. Сондай-ақ кезекте тұру керек. Осы бағдарлама бойынша екінші деңгейдегі пәтерді сатып алуға болады. 3 жылдың ішінде осы бағдарлама бойынша 700 адам үй сатып алды. Жыл сайын осы бағдарлама бойынша 2 миллиардтан астам қаражат бөлінеді. Биыл бағдарлама бойынша 5000-нан астам отбасы баспаналы болады деп жоспарланып отыр. Қазірдің өзінде отбасы банкке 51 миллиард теңге қаражат түсті. Осы жылы лимиттерді бағдарламаға қатысушылар арасында бөлу кезінде басымдық мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға берілмек. Мамандардың сөзінше Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтау, Атырау қалаларында баспананы 15 миллион теңгеге дейін, Павлодар облысы мен басқа өңірлерде 10 миллион теңгеге дейін сатып алуға болады. Айта кетейік, бүгінге дейін бағдарлама арқылы 4500 қазақстандық баспаналы болды. Аяулым Рахмжанов, Алексей Михедов, ЕРТС ақпарат.